құрметті телекөрермен, тағы да бір таңды өздеріңізбен атырғанымызға қуаныштымыз. Тікелей эфирде Тобыл таңы бағдарламасы алдағы бір жарым сағатта сіздермен қызықты деректермен, тың ақпараттармен бөлісетін мен Мәдина Ерқызы және әріптесім. Аман Карим, да, дорогие друзья, доброе утро, на часах 7:30 утра, это значит, что мы начинаем, и программа Тобыл таңы, как всегда, начинает свой прямой эфир. Сегодня 25 декабря, пятница, и до выходных остался один день. Что там до выходных? До Нового года осталось буквально 6 дней. Совсем ничего. Арнамызға енді қосылған көрімен болса, таңның қайырлысын тілейміз, көңіл-күйлеріңіз тамаша болсын. Друзья, мы как обещали, сегодня у нас в студии еще одни гости. Сегодня у нас в студии в гостях облыстық халық шығармашылығы орталығының көркемдік жетекшісі Кушкенбаева Айгерім Борашқызы. Қош келдіңіз. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Көңіл-күйіңіз қалай? Жақсы, керемет. Қалай жеттіңіз, ұйқыңыз қанды ма? Жақсы, барлығы жақсы. Таң сіздермен атып отыр. Бүгін жұма, жұма мүбәрәк болсын. Енді бүгінгі күніміз сәтті өтсін. Ал енді жаңа жыл, санаулы уақыттар қалды, санаулы күндер қалды. Жаңа жылда не күтесіз? Асыға күтіп жүрсіз бе жалпы бұл мейрамды? Әрине, енді жаңа жылды күтпейтін жан жоқ шығар. Енді әр адамның жаңа жылдан бір үміті болады, бір күтер. Енді әр адамның арманы бар ғой. Сол арманның осы жаңа жылда бір орындалып қалады ау деген бір үміттері бар. Енді мен де көпшілік сияқты, сіздер сияқты жаңа жылдан көп үміттерім бар, көп армандарым бар, мақсаттарым бар. Енді осы 2021 жылы діттеген армандарыма, мақсаттарыма қол жеткізем деген ойдамын. Біз сізге сәттілік тілейміз. Рахмет. Ал жалпы шығармашылық орталықтың қазіргі таңда жұмысы қалай өтіп жатыр? Енді ең бірінші осы орталықтың облыс көркемөнерпаздар халық шығармашылық орталығының мақсатын айтып өтейін. Біздің орталықтың мақсаты халық шығармашылығын дамыту, жаңағы аудандық, қалалық мәдениет үйлері мен оның ішінде ауылдық клубтар бар. Осы барлық жұмыстарды, мәдени іс-шараларды, өнерпаздарды, жаңағы ұлттық өнер, өнерде жүрген дәстүрлі әнші, термеші, жаңағы бишілер, әншілер осы барлығын облыстық, республикалық, халықаралық деңгейге шығару, таныстыру, өнерін паш ету. Сонымен қатар осы аудан көлемінде өтіп жатқан барлық іс-шараларды ақпараттық кеңістікке тарату. Біздің ең басты мақсатымыз. Жалпы көркемдік жетекшісіз. Сіздің міндетіңіз қандай? Менің міндетім жаңа айтып өткендей, тікелей осы аудандық, осы қалалық мәдениет үйлерінің ұжымдарымен, жеке өнерпаздармен жұмыс жасау. Какие-то запоминающие были мероприятия в этом году? Ну, наверное, их было мало в связи с карантином. Енді я өздеріңіз білетіндей осы жылы барлығы онлайн түрінде өтті, онлайн режимінде. Енді жұмыс істелмейді деп айтуға болмайды, бірақ жұмыстар істелді, атқарылды онлайн режимінде. Бірнеше семинарлар өтті, шеберлік сағаттар өтті, жаңағы басқа облыстармен жұмысымыз жаңағы онлайн түрінде жүргізілді. Сонымен қатар жаңағы байқаулар өткізілді. Облыстық, ұлттық жанрдағы байқаулар, би жанры, вокал. Барлығы онлайн форматта өтті. Барлығы онлайн форматта өтті. Әрине, басында кішкене енді ыңғайсыздау болды, үйрене алмадық. Бірақ енді қазір бір арнаға түстіңіздер, әйтеуір бір жолын таптыңыздар. Иә, таптық. Дегенмен бір шығармашылық адам болғаннан кейін сахнаны, аудиторияны талап етіп отырасыздар, иә, бір айткені оның бір атмосферасы өзгеше ғой, бір делебен қозып, арқан қозып деген секілді. Әрине, енді қазір барлығына телефонға, камераға ғана жұмыс істеп жүр ғой онлайн болғаннан кейін. Әрине, толық сахнаны, көрерменді сағынатын өнерпаздар бар, жаңағы қарайып қалған өнерпаздарымыз да бар, үйренісе алмай жүрген өнерпаздарымыз да бар. Әрине, енді 2021 жылы жаңағы қалыпты бір өмірге келеміз деген ойдамыз. Көрерменнің алдында өнер көрсететіндей бір уақыт келеді. Дегенмен өнер адамдары бір тез бейімделгіш, икемді, әрбір нәрсеге икемді болып келеді ғой. Әрине, енді оғанда бір адаптация болады шығар. Әрине. Иә, сізбен бірге өзіңіздің әріптесіңіз Қостанай аудандық Алтын дән мәдениет үйінің әншісі Қабыкенов Нүриден Арынғазыұлы келіп отыр екен. Қайырлы таң.
Добро пожаловать. Көңіліңіз қалай? Өте жақсы. Қалай жеттіңіз? Жақсы жеттім. Ну, творческий людей, наверное, всегда, да, настроение? Хорошее, да, на позитиве. Тоже нам, вот ваша коллега рассказала нам о успехах, как проходила работа в этом году. Тоже поделитесь с нами, как... Шығармашылық тоқырау болған жоқ болысы? Биылғы жылы жақсы деп ойлаймын. Түрлі байқауларға да қатыстық. Соның арқасында марапат пайы болып жатырмыз. Жаман емес деп ойлаймын. Иә, жақында айтпақшы өздеріңіз, еңбектеріңіз еленді өмір бойынша. Иә, енді бұл марапат дәстүрлі түрде жыл сайын өтіп келеді. Былтыр да өтті, енді былтыр адам саны көп болды марапатта. Биыл енді кішкене шектеу болғаннан кейін 12 өнерпазымыз марапатталды. Аудан, ауыл және қалада жүрген жас өнерпаздар. Жасы 30-ға дейін. Бұл енді марапат Қостанай облысы мәдениет басқарма басшысының марапаты, алғыс хаты және материалдық техникалық базаны нығайту мақсатында ұжымдарға ақшалай сыйлық және кәсіби шеберліктерін арттыруға және өнерпаздарға ақшалай сыйлық беріледі. Қолдау беріледі. Қолдау, иә, қолдау мақсатында жылдың соңында осындай марапатқа ие болады. Сондай марапатқа өздеріңіз де ие болдыңыздар. Иә, енді біз енді ұйымдастырушы ретінде жүрдік. Сол марапаттың ішінде Нуриден бар. Енді Нуриден осы 2020 жылы жақсы жұмыс деген мамандардың бірі. Құттықтаймыз. Иә. Өйткені онлайн байқауларға қатысу оңай емес. Жаңағы видео жазу, бейне жазу, оны жаңағы өңдеу, оны жіберу деген сияқты республикалық байқауларға. Жақында Шәмші әндерінен, республикалық әндерінен бірінші орын иеленді. Тамаша. Рахмет. Жетістік сіздерде. Негізі жалпы пандемия шағында төрт қабырғаға телміріп отырған кезде шығармашылық адамдарда бір тоқырау болады. Ал сіздер керісінше қол қусырып отырмаған секілдісіздер. Керісінше адамның ынтасы, өнерге деген керісінше дамиды түсеткен. Сағынасын, сосын жаңағындай не болып жатқан кезінде мүмкіндіктерді құр жібермейік деген ниетпен қатысамыз. Кез келген нәрсе болып жатса, қолымыздан келгенше қатысып жатамыз. Да, еще раз вас поздравляем с такими успехами. Вот Мадина сказала, что для творческих людей очень тяжело находиться в четырех стенах. И как не терялось вдохновение и именно вот к творчеству во время вот пандемии, с начала марта? Енді әрине ол ешқашан жоғалмайды ғой, ойдағы өнер. Өзіміздің сол өнерді жақсы көргеннен кейін, сол салада жұмыс істегеннен кейін ол ешқашан жоғалмайды деп ойлаймын. Онлайн концерттер де болып тұрды, онлайн жаңа конкурстар да болып тұрды, соның барлығына қолдан келгенше қатыстық. Айгерім ханым, сіз айтып кеттіңіз, көбінесе жастар болғанда, сіздің шығармашылық орталықта көп жас мамандар? Енді біз аудандық мәдениет үйлерімен жұмыс жасағаннан кейін, әрине аудандық мәдениет үйлерінде жас өнерпаздар өте көп. Аудандық мәдениет үйлерінде. Неге? Өйткені қазір өздеріңіз білесіздер, жастарға өте қолдау жақсы. Пәтерін береді, жалақысы жақсы деген сияқты. Сондықтан қазір осындай жас мамандарды жұмысқа тарту, осы жағынан қазір жұмыстар жақсы жүргізіліп жатыр негізі. Аудандық мәдениет үйлері, жаңағы басшылары жұмыс жасап жатыр, ауданның әкімдері де жұмыс жасап жатыр. Мысалы, айтып кетейін, осы орайда Федоров аудан әкімінің жаңағы осы 2020 жылы көп деген жастарды ауданға шақырып, пәтер беріп, оларға қолдау жасап, жаңағы Алматыға дейін оқуға жіберіп, жетіген қыздарды қазір облысымызда жетіген жаңағы ансамблі бар, қыздардан құралған осы Федоров ауданынан шыққан. Осында қолдаулар бар, Амангелді ауданын айтып кетуге болады, жақсы жұмыс істеп жатыр, жаңағы жастарды тартып, жастарға жағдай жасап, әрине жағдай жасалғаннан кейін мен ойлаймын, енді жұмыс жасалады, жастар қазір талантты, жаңағы ойлары дамыған, қазір идеяға толы. Әрине, қазір идеяның барлығы жастарда деп ойлаймын, өйткені қазір цифрлық Қазақстан дейді ғой, қазір барлығы осы жаңағы телефон арқылы, әлеуметтік желілер арқылы қазір жастардың жұмыс істеу қабілеті өте жақсы. Сондықтан қазір жастармен жұмыс істеу облыста өте жақсы дамыған, әсіресе осы мәдениет саласында. Жалпы осы гаджеттер арқылы ғаламтордың арқасында әлеммен тығыз байланыстамыз.
жалпы басқа да бір өңірлердің, я, әлемнің өнерімен қалай бақылайсыздар? Енді қазір өзіңіз айтып кеткенде әлеуметтік желі арқылы барлығын қарап отырамыз. Жаңағы тәжірибе алмасамыз, басқа облыстармен, басқа жаңағы енді халықаралық деңгейдегі жаңағы әншілер бар деген сияқты, сол кісілердің жаңағы парақшаларын қарап, енді біреуден қарап не плагиат емес әрине, иә, бірақ соған қарап бір іс-шаралар да бар, иә, бой түземіз. Енді оның барлығы енді бізден де алатын болар, мысалы енді осы әлеуметтік желінің бір берер пайдасы осындай бір идея береді адамға, сондықтан ешқандай бір әбестігі жоқ деп ойлаймын. Нұриден, осы кезекте өзіңізге бір сұрақ қойғым келіп отыр. Жалпы ортақ сұрақ десе де болады. Індетке дейінгі уақытта жалпы тойдың болғанына болатсыздық дейді ғой, концертке дайындық деген дүркіреп өтеді жалпы. Түрлі эмоциялар, қуанышта болады, конфликтте болады деген секілді бір қазанда қайнап жатасыздар. Осы бір нәрсе жетіспейді ғой қазір? Әрине, қазір мынау карантин уақытында болған концерттер, бұрынғы концерттермен салыстырған кезінде екеуі екі түрлі. Біріншіден, халықтың, ең бастысы халықтың көрерменнің болмауы. Көрермен болмағаннан кейін ол концерт құрғақ өтеді, иә? Иә, сондай бір не болады. Ал көрермен болса, сол көрермендердің көңілінен шығайық деп, былай да енді көп барынша тырысасың, ол жақсы өнер көрсетуге. Бірақ көрермендер отырған кезінде басқаша атмосфера. Көрерменнің қошеметі бәрібір жетіспей тұрады. Тағы да бір ортақ сұрақ. Был ли, есть ли в памяти какой-то запоминающийся год такой насыщенный, где было очень много мероприятий, концертов? Болды ондайлар. Қателеспесем, осыдан бір жыл бұрын, 16 желтоқсан күні бір күннің ішінде 4-5 концертке барып, араларының уақыттары өте тығыз болды, бір сағат, мысалы 11-10 деген сияқты. Сондай кездер, үлкен мерекелерде концерттер өте көп болады. Қазір соңғы жаңалықтарға байланысты фонограмманы қолдануға тыйым салды, иә, өнерпаздарға. Дәл осы фонограмма жайында сіздің ойыңыз қандай? Фонограмма негізі кейбір жерлерде керек болады. Себебі мынау кәсіби түрдегі дыбыс ұлғайтқыштар кейбір жерлерде дамымаған, өте жаңа кәсіби түрдегі сапалы дыбыс ұлғайтқыштар, өте аппарат дейміз ғой, музыканың. Солар кейбір жерлерде дұрыс қойылмағандықтан, мысалға көбіне далада болатын, стадионда болатын концерттерге кәсіби түрде барлық жағдай жасалып, не болатын болса, фонограммасыз орындап шығуға болады деп ойлаймын. Ал егер далада жел болады, мысалы естілмей қалады музыка деген сияқты ғой, ал өнерпаздың халық алдында жаңа аппарат үшін, дыбыстың естілмегені үшін ұятқа қалғысы келмейді, сондықтан кейбір жерлерде керек. Бірақ көбіне жанды дауысты айтқан дұрыс деп ойлаймын. Әрине. Және де жанды дауыспен айтқан кезде ол халыққа өтімді болатын. Әрине. Оған қоса әнші де өзінің жаңағы вокалдық техникасын үнемі дамыту үстінде болатын секілді. Өзіңіз жалпы қалай дайындаласыз? Қанша уақыт бөлесіз дайындыққа? Дайындыққа енді белгілі бір ән ұнаса, әуелі сол тыңдап, былайша айтқанда зерттеп, мына жерін былай айтсам, мына жерін былай айтсам деген сияқты ойлар болады, сосын соны дамыта келе шығады. Енді мен шаған Нұриден туралы айтып кетейін. Нұриден жаңа жеке солист және Шабыт деген квартет бар, осы Қостанай аудандық Алтындән мәдениет үйі жанынан құрылған. Сол Шабыт тобының орындаушысы. Сонымен қатар Тобылсазы деген оркестр бар, халықтық атағы бар. Сол оркестрдің де солисті болып келеді. Сондықтан Нұриден енді бір бағытта ғана емес, бұл кісі енді жан жақты деп айтуға болады. Өйткені оркестрмен ән айту, оркестрдің жаңағы лебіне түсу деген өте қиын солист үшін. Сондықтан Нұриденнің бір жасанды емес, табиғи жаңағы айтамыз ғой, ата бабадан дарыған деген
бір несі бар, өнер бар, қоңыр дауысы бар, жаңа Қостанай облысында бір беделді әншілердің бірі деп айталам. Жалпы шынайылық қазіргі біздің заманда өте жоғары бағаланады. Ал енді 21 жылдан не күтесіздер? Енді 2021 жылдан осы барлығы аяқталып, бір өзіміздің күнделікті қалыпты жағдайға түссек деген ғана арманымыз бар. Менің де тілегім сол, барлық еліміз екі осы үндет тезірек жойылып, бұрынғы қалпымызға тезірек оралайық деп тілеймін. Рахмет, біз сіздерге сәттілік тілейміз. Аурим, спасибо за то, что пришли и поделились с нами такой информацией, порадовали наших зрителей. И как ну, человек творческий, сейчас очередь да, дадим. Я бір әніңізді бізге, біздің көрерменімізге тарту етсеңіздер. Мархабат, ал сіздерге біз қазір үзілісті кезекке берек, одан кейін сіздің әсем әуеніңізбен хабарымызды аяқтайтын боламыз. Өкінішке орай бізге берілген уақыт өз мәресіне жетіп қалды. Сіздерге де, құрметті көрермен, сізге де келер жаңа жыл, жаңа табыс, жаңа бақыт алып келсін дейміз. Поздравляем всех с наступающим Новым годом. Спасибо за то, что были в эти 90 минут вместе с нами. Прощаемся, говорим до новых встреч. Пока. Арнада Нажраманс. Yeah.